сәлеметсіңдер ме? Сабағымызды бастаймыз. Әдебиет оқу 3-ші сынып, 94-ші сабақ. Демалыс мәдениеті, мерекелер бөлімін бастағалы отырмыз. Сабағымыздың тақырыбы тәуелсіздік күні. Сабақтың мақсаты ақын өсиетін түсінесің және бағалай білесің. Бірінші тапсырма түсініп оқы, пікір білдір. Халықтың кемеліне келіп өркендеу үшін ең алдымен азаттық пен білім керек. Шоқан Уәлиханов. Халықтың өркендеп өсуі үшін ең бірінші тәуелсіз болу және білімді болу керек. Бұл біз армандарға қол жеткіздік. Қазір тәуелсіз елімізде білімді ұрпақ болып өсіп келеміз. Сабақтың атауына мән беріп, бұл қандай күн? Ой бөлісіңдер. Тәуелсіздік алған күн қандай күн екенін туралы өзара әңгімелесеміз. Үшінші тапсырма өлеңді түсініп оқы. Тәуелсіздік ол ұлттық рух, бостандық, бейбіт өмір, патриотизм, егемендік, теңдік күні. Бостандық таң атты. Бостандық таң атты. Қазағым, көріңдер. Арға ие басшының соңынан еріңдер. Таң артынан ақиқат күн шығады. Еріншек, жалқаулық әдеттен безіңдер. Арамдық аразды түбінен жойыңдар, өтірік өсекті бір жола қойыңдар. Намыс жігер бойыңа жиып қайрат, қажымай адалдық жағында болыңдар. Бірлікпенен талапты еңбекке салыңдар. Өнерлі елдерден өнеге алыңдар. Шәкәрім Құдайбердіұлы. Ақын тәуелсіз елдің балалары қандай болу керек дейді. Ақын тәуелсіз елдің балалары намысшыл, жігерлі, қайратты, адал, талапты, білімді болу керек дейді. Өнерлі елдерден өнеге алыңдар деп ақыл береді. Бесінші тапсырма елдерден аулақ бол дейді. Еріншектіктен, жалқаулықтан, арамдықтан, өтірік айтудан, өсек айтудан аулақ болыңдар дейді. Алтыншы тапсырма өлеңдегі жақсы жаман әдеттерді екі бағынға бөліп жазыңдар. Жақсы әдеттер ол намыс, жігер, адалдық, бірлік, талап, еңбекқорлық, өнерлік. Ал жаман әдеттер еріншектік, жалқаулық, ұрлық, арамдық, араздық, өтірік, өсек айту бұл жаман әдеттер. Жетінші тапсырма тәуелсіз Қазақстанның болашағын қалай елестетесің? Ой бөліс. Тәуелсіз Қазақстанның болашағын өркендеп, жайқалып, білімімен, игі істерімен әлемге аты әйгілі ел ретінде елестетемін. Экономикасы дамыған, технологиясы дамыған, өнерлі өрге жүзген, заман талабына сай өскен елді көремін. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.